Сәлеметсіздер ме? Бүгін мен сіздерге қылшаның жапырағынан жасалатын тағамды көрсетемін. Ол үшін бізге жаңадан бау-бақшадан терілген қылшаның жапырағы керек. Суға пісірілген картоп, помидор, жуа, чеснок және де бұрыш және тұз керек. Қылшаның жапырағына фарш немесе күріште пайдалануға болады. Қайнап жатқан суға қылшаның жапырағын салып, жібітіп аламыз. Осылай істеп саламыз да, жібітіп аламыз. Дайын тұрған картошкамызды осылай езіп аламыз жақсылап. Сосын ішіне бұрышымызды және де тұзымызды саламыз. Салып, жақсылап езіп аламыз, араластырып. Қылшаның жапырағын жібітіп алғаннан кейін, біз жұмсартып алғаннан кейін, осылай бір қасық картошканы саламыз да, дайын болған судан кейін барып, осылай ораймыз. Осылай орап дайындап қоя береміз. Осылай жуамызды сарғайғанша кішкене қуырамыз. Жуамыздың үстіне помидорымызды саламыз. Помидорымыздың кішкене қуырыңқыраймыз помидорымызды. Помидордың үстіне чесногымызды саламыз. Оның үстіне кішкентай ғана қара бұршымызды салып араластырамыз. Қуырыңқыраймыз, араластыра отырып. Осының үстіне біз тұз саламыз. Әрине бізді өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша саласыздар. Ащы болғыларыңыз келмесе кішкентай салуға болады. Тағы да осылай араластырамыз да, жаңағы жапырақтан жасалған тағамымызды саламыз. Осылай үстінен егер көп болса екіге бөліп саламыз. Ол сіздердің жасауларыңызға байланысты болып келеді. Осылай барлығын бетіне саламыз. Осылай салып, осылай салып, газдың астын басамыз да қақпағын жауып қоямыз. Тамағымыз осылай қайнайды. Міне біздің тамағымыз дайын. Ас болсын. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Рахмет.